Алматы облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі Қонаев қаласындағы ерекше балаларға арналған орталыққа мониторинг жасады. Айта кетейік, осыдан бір апта бұрын мүгедектігі бар балалардың ата-аналары дәл осы мекемеге шағым айтып арнамызға сұхбат берген еді. Қаладан қашы орналасқан нысандағы олқылықтарды жіпке тізіп берген арызданушылар бүгін сонда тағы барды. Толығырақ Әлібек Шынтемір айтады. Арығы апта салып аталған орталыққа келген ата-аналар сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметімен бірге мекеме ішін қарап шықты. Алдында айтылған ақаулардың көшін қауіпсіздік мәселесі бастап тұрған еді. Төсек жабдықтардың таза еместігі мен тамақ порциясының аздығы да көптің көңілінен шықпаған. Бәрін қатырамыз деп айтты, бірақ іштеңке жасалған жоқ. Сонымен артынан кейін бізге айтты, что ДЦП балаларды коляскада отырған балаларды алмаймыз. Балаларды аутист, ДЦП, неде дауны деп бөлмей, общий коррекционный центр сияқты ашып берсінші деп. Соны әлі жете алмай жүрміз, айтамыз, тыңдамайды бізді. Қаладан қашық орналасқан қызмет көрсету орталығындағы бір қатар олқылықтарды мониторингтік топтар астап отыр. Мекемені қарау барысында бұл жердің жекеменшік иелігіндегі демалыс орталығында орналасқаны да сұрақ тудырды. Алайда басшысы нысанды жалғалып отырған және әзірге басқа балама орнының жоқтығын айтып ақталды. Ал денсаулығының мүкістігі бар ерекше балаларды қабылдау мәселесі тікелей құзырында еместігін айтып сендірді. Документтерін өткізеді, сонан кейін жаңағы центр занятостидің направлениясымен бізге келеді. Готовый укомплектованный документ. Я только принимаю детей. Ал мекемені назарға алған құзырлы орган өкілдері ата-аналар арызының орынды екенін алға тартып отыр. Сонымен қатар ерекше балаларға қызмет көрсету орталығының да маңызды нысан екенін ескерген жөн дейді. Әлеуметтік желілерді сараптама жасап мониторинг жасап отырған кезде Алматы телеканалының жаңалықтарынан көріп осыны қолға алып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы волонтерлік жобасы аясында ата-аналардың шағымдары бойынша осы әлеуметтік объектіге келдік. Оның барысында әлеуметтік нысанда бірқатар жетіспеушіліктері бар екенін байқадық. Сол бойынша Алматы облысының әкімдігі және Алматы облысы бойынша жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің департаментіне арнайы хаттар жолданатын болады. Қонаев қаласынан сәл сыртта тұрғаны, демек, бұл жаққа жетудің өзі бір кішкене біраз уақыт алады екен. Ол ең басты жетіспеушілігі болып тұр. Екіншіден осы ғимаратта жаңа камералардың жоқтығы. Үш ай бұрын ашылған күндізгі болу орталығында қазір қызметтік тексеріс жүріп жатыр екен. Оны мемлекеттік мекеменің директоры да растады. Ал жауапты мамандар тарапынан қателік кеткен болса, тиісті жазаға тартылады дейді құзырлы орган өкілдері. Әлібек Шынтемір, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.